Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін біз сіздермен өткізгіштерді тізбектей және параллель жалғау тақырыптарына әртүрлі деңгейдегі есептерді шығарамыз. Енді қарайық. Суреттегі тізбектегі барлық резисторлардың кедергісі 2 омнан болса, тізбектегі жалпы кедергіні анықта дейді. Енді балалар мына жерден қарап отырсақ, түйін көріп тұрмыз, E3-ның аяғы мен E3-тің басында. Енді E4, E6, E5, егер мына жерде сымды жазып жіберетін болсақ, бұлар өзара тізбекте жалғанған. Өйткені мына жерде ешқандай да түйін көріп тұрған жоқпыз. Сонда E4, E6, E5 жазып жіберетін болсақ, өзара тізбекте жалғанған. Енді бұлардың жалпы кедергісін біз R' деп алайық. Бұлардың жалпы кедергісін R' деп алайық, иә? Мына үшеуі өзара тізбекте жалғанған. Сонда R' табу үшін не істейміз? R4 қосылған R6 қосылған R5 тең. Яғни 2 қосу 2 қосу 2 тең 6 ом шығады екен. Енді мына R'-ке параллель жалғанған. Өйткені бұлардың үшеуі қосылған кездегі үшеуінің соңы және үшеуінің басы мына R3-пен бірге бір түйін болып жалғанып тұр. Сонда оны R2' деп алайық. R2' тең 1 бөлінген R2', иә? 1 бөлінген R2' тең 1 бөлінген R2' тең 1 бөлінген R' қосылған 1 бөлінген R3. Енді 1 бөлінген R2'ті есептейік. 1 бөлінген R'-ым 6 плюс 1 бөлінген R3'ым 2. Ортақ бөлім 6-дан берем. Мынаған 1-ден берем, мынаған 3-ден берем. Сонда 4. Енді R2'ның өзін табу үшін біз 1 бөлінгенді тауып тұрмыз ғой. Онда алымын бөліміне, бөлімін алымын ауыстырамыз. Сонда 6, 4. Мына жерде 6 бөлінген 4, 1,5 ом шығады екен. Енді мына жерден тауып алдық біз, бұны R2' деп таптық. Енді R2, R2, R1 өзара бізде тізбекте жалғанған екен. Сонда R жалпыны табу үшін R2' плюс R1 плюс R2 тең 1,5 плюс 2 плюс 2, яғни әрбірінің кедергісі 2 ом ғой. Сонда шығады екен бізде 5,5 ом шығады екен. Келесі есеп балалар. Тізбек ұштарына түсірілген кернеу 18 вольт болса, онда көлденең қимасы арқылы, тізбектің көлденең қимасы арқылы 1 секундта қанша электрон ағып өтеді, электрон саны табады екенбіз. Яғни мына жерде вольтметр жалғанған. Осы вольтметрдің кернеуі көрсетілген, U жалпы кернеу 18 вольт. Так, электрон заряды 1,6 көбейтілген 10⁻19 дәрежесі. Так, уақыт беріліп тұр. 1 минут. 10 секундқа айландырамыз, 60 секунд болады екен. Сонда біз табамыз электрон саны. Алдымен электрон саны табу үшін электрон зарядты, өткізгіштің бойымен ағып өтетін зарядты табу үшін зарядтың санын электрон зарядына көбейтеміз. Енді осыдан электрон санын табу үшін коды E'ге бөлеміз, иә? Так, енді барамыз. Е бар бізде, заряд жоқ. Заряд табу үшін ток күшінің негізгі формуласында E тең болады Q бөлінген Т. Енді осыдан Q'ды табу үшін E'ді Т-ға көбейтеміз. Енді қараймыз, E жоқ, E'ді табу үшін жаңа ом заңын қолданамыз, иә? E тең болады U жалпы бөлінген R жалпы. Жалпы өткізгіштің бойымен өтетін, иә? Енді бізде кедергіні табу үшін бұлар өзара тізбекте жалғанған. Яғни мынау R1 болса, мынау R2 болса, мынау R3 болады. Сонда үшеуін қосамыз, тізбекте жалғанған. R1 қосу R2 қосу R3. Бұл тең
Так, ер жалпын есептей салайық. Мына жерден 1 қосу 2 қосу 3 тең 6 Ом шығады екен. Ер жалпыны таптық. Енді ток күшін табамыз. И тең Омыз 18 вольт. Кернеуіміз еріміз 6 Ом. Тең 3 ампер шығады екен. Енді барып заряд табамыз. Q тең I көбейтілген Т деген формуланы қоямыз. Иіміз 3 ампер, Тымыз 60 минут, 60 секунд. 180 кулон шығады екен. Енді барып заряд санын табамыз. Енді табу үшін Q'мыз 180 кулон бөлем 1,6 көбейтілген 10-ның минус 19 дәрежесі тең. 180-ді 1,6-ға бөліп жіберейік. 112,5. 112,5. Енді 10-ның минус 19 дәрежесі жоғары шыққанда 10-ның плюс 19 дәрежесі болады. Жауап осылай қалды. Келесі есеп. Келесі есепті қарайық. А және Б нүктелері арасында жалпы кедергіні тап дейді. Алдымен мына жерде А және қалай жалғанған соны анықтап аламыз. Мынау R1 дейік, мынау R2 дейік, мынау R3 дейік. R1 мен R2 өзара параллель жалғанған. Параллель жалғанғандағы жалпы кедергіні R' деп аламыз да. Одан кейін ол R3-ке тізбектей жалғанған. Тізбектей жалғанған түйін жоқ, иә. Содан кейін R жалпыны табамыз. Алдымен R' табу үшін егер кедергілер бірдей болатын болса, біз мына оңай жолын қолданамыз. Яғни R-ді кез келген біреуін R-ді бөлеміз 2-ге. Өйткені 2 кедергі ғой бізде. 2 кедергі параллель жалғанып тұр. Онда 9-ды бөлеміз 2-ге тең 4,5 Ом шығады екен. Енді R жалпыны табу үшін бұлар өзара тізбекте жалғанған. R' тауып алып, және R' қосылған R3. 4,5-ге қосамын 9-ды. Тең 13,5 Ом шығады екен. Жауабы 13,5 Ом. Так, келесі. Енді қарайық. Кедергілердің мәні берілген. R1, R2, R3, R4. Бұлардың жалпы кедергісін тап дейді. Енді қарайық, балар. Мына жерге сымды егер жазып жүретін болсақ, мына өткізгіш сым ғой. Бұлар өзара бір-бірімен мына жерде түйін жоқ, міне қараңдар. R3 пен R4 тізбектей жалғанған. Жазып жүрсек, R4 пен R1 өзара тізбектей жалғанған. Мынаны біз алып алайық, R' деп алайық, мынаны алып алайық, R2'. Енді осылардың бастары бір нүктеге, ұштары бір нүктеге жалғанып тұр, көрдіңіз бе? А, Б нүктесіне. Сонда R' пен R2' өзара параллель жалғанған. Алдымен R' тауып алайық. Ол үшін R3-ге қосамын R2-ні. Яғни R3-ім 3 Ом, R2-ім 2 Ом, тең 5 Ом болады. Одан кейін R2' табамыз. Яғни R4 пен R1 өзара тізбекте жалғанған. R4-ге қосамын R1-ді. 4-ге қосамын 1-ді тең 5 Ом шығады екен. Енді олар өзара параллель жалғанған. Яғни 1 бөлінген R жалпы тең 1 бөлінген R' қосылған 1 бөлінген R2' тең 1 бөлінген 5 қосу 1 бөлінген 5. Ортақ бөлімі 5, 2. Енді R жалпыны өзін табу үшін алымын бөліміне ауыстырам. Яғни 5 жоғары шығады, 2 төмен түседі. Сонда 2,5 Ом шығады екен. Жауабында 2,5 Ом. А жауабы. Так, келесі есепке көшейік. Келесі есепте қарайық. Суретте көрсеткен вольтметрді екінші кедергіге қоссақ, ол нені көрсетер еді? Амперметрін көрсетуін тап. Мына жердегі, яғни мына 20 Омдағы кернеуді тап дейді, сосын жалпы ток күшін тап дейді. Так, енді балалар бұны біз белгілеп аламыз, өзімізге ыңғайлы болу үшін. Мынаны белгілейік, біз R1 деп белгілейік, мынаны R2 деп белгілейік. Яғни мынау R1-ге жалғанып тұрған кернеу болғандықтан O1 деп белгілейік. Мына ток күші, жалпы ток күшін табамыз, иә? Сонда R1-ім тең 50 Ом, R2-ім тең 20 Ом. U1-ім тең 10 вольт.
табу керек U2-ні және I жалпыны. Жалпы тоқ үшін табу керек. Енді балалар қарап тұрсаңдар, мынау бізде өзара тізбектей жалғанған. Мына жердегі түйінге қарап, сендер параллель деп ойлап қалмаңдар. Себебі бұл түйін, мына вольтметр әрқашанда біз өткізгішке параллель жалғанады дедік. Сонда мынау вольтметрдің жалғанып тұрған түйіні. Сонда R1 мен R2 өзара тізбектей жалғанған. Осы екеуінің жалпы кедергісін табайық. R жалпы тең R1 қосылған R2. Есептей салайық. R1 50, R2 20 тең 70 болады. Енді бұлар өзара тізбекте жалғанғандықтан, мына жердегі тоқ күші, мына жердегі тоқ күші, жалпы тоқ күші бірдей болады екен. И жалпы тоқ күші тең I1-ге, ол тең I2-ге. Енді жалпы тоқ күшін табу үшін алдымен мына жердегі кернеу мен кедергі берілгендіктен, мына жердегі тоқ күшін таба аламыз. Біз Ом заңы бойынша, яғни I1-ді табу үшін U1-ді бөлем R1-ге. Так, U1-ім бізде 10, R1-ім 50. Так. 0,2 шығады екен, 0,2 ампер. Яғни I1 0,2 ампер болса, I2-де 0,2 ампер. I1 тең болады I2-ге, ол тең болады I жалпыға тең 0,2 ампер шығады екен. Так, есептедік, таптық. Келесі есеп қарайық. Кедергілері бірдей 4 резистор суретте көрсетілгендей қосылған. R1 кедергінің ұшындағы кернеу 3,6 вольт, ал ондағы тоқ күші 1,5 ампер. Өткізгіштің жалпы кедергісін және жалпы кернеуді табамыз. Енді бізде мына R1-дің астындағы кернеу берілген, U1 берілген 3,6 вольт және де ондағы тоқ күші берілген. I1 тең 1,5 ампер. Так, кедергілер бірдей дейді, яғни барлығын кедергісі бірдей. R1 тең R2-ге тең R3-ге тең R4-ге. Так, енді мына жердегі R1 кедергіні таба аламыз, кернеу мен тоқ күші берілген. Сонда ол R2, R3, R4 бәрі бірдей деген сөз. Өткізгіштің жалпы кедергісін тап және кернеуді тап дейді. R жалпыны табамыз және де O жалпы кернеуді табамыз. Так, балалар енді алдымен R1-ді тауып аламыз. U1 мен I1 арқылы. Яғни Ом заңы бойынша I1 тең U1 бөлінген R1, бұдан R1 тең U1 бөлінген I1. Енді R1-ді тауып алайық. Тең U1-іміз 3,6, I1-іміз 1,5. 3,6-ны 1,5-ке бөлейік. 2,4 шығады екен. 2,4 Ом шығады екен. Яғни R1, R2, R3, R4-ті 2,4 Ом екен. Енді балалар қараймыз. R2 мен R3 өзара параллель жалғанған. Бұны R' деп аламыз. R' деп аламыз да, олардың параллель жалғанған кездегі кедергіні табамыз. Яғни R'-ті табу үшін бізде қараймыз, екеуінде кедергісі бірдей ғой. Екі кедергі беріп тұр, екіге бөле саламыз. Екеуінде кедергісі 2,4 жаңа есептедік. Барлығы тең дедік, R1, R2, R3, R4. Сонда біз R' табу үшін 2,4-ті бөлеміз 2-ге. Тең 1,2 Ом. Енді R', R4, R5 өзара параллель жалғанған. Сонда жалпы кедергіні, тізбектей жалғанған кешірімдер, жалпы кедергіні тапқанда R1 қосылған R' қосылған R4 тең болады. Яғни барлығынқы 2,4 қой. Сонда 2,4 қосылған R'-ім 1,2 қосылған R4-ім 2,4. Так, 2,4-ке 2,4-ті қоссам 4,8, оған 1,2-ні қоссам 6 болады. 6 Ом. Так, енді жалпы кернеуді тап дейді. Жалпы кернеуді табу үшін мына жердегі кернеуді білуіміз керек. Мына жердегі кернеуді білуіміз қажет. Енді
бізде мына R1-дегі ток күші берілген. Яғни R1-дегі ток күші, R'-тағы ток күші, R4-дегі ток күштері тең деген сөз. Так, енді U4-ті анықтап алайық, иә? Так, бірінші жазып қояйық. Тізбекте жалғанған кезде ток күштер тең ғой, сонда I1 тең, I' тең, яғни мына екеуін параллель жалғанған кезде, I4 тең. Так, I1 бізде белгілі, ол 1,5. Енді U4-ті табайық. U4 тең, I4 көбейтілген R4. I4-іміз бізде 1,5, R4-іміз бізде R4-іміз 2,4, барлығы тең дегенбіз. 2,4. Так, енді 1,5-ке 2,4-ті қосамыз. 1,5-ке қосамыз, 2,4-ті 3,9 вольт шығады екен. 3,9 вольт. Так, бізде U4 бар. U1 бар. U1-іміз 3,6. U4-іміз 3,9. Енді бізге қажет U' қажет. U'-ті тауып аламыз. Так, U'-ті тауып аламыз, е? U'-ті табу үшін I'-ті R'-қа бөлеміз, е? U', яғни U'-ті табу үшін бөлмейміз, көбейтеміз. I'-ті көбейтеміз R'-қа. Яғни R' бізде белгілі ғой, 1,5. Ал R' дегеніміз жаңа тапқанбыз, 1,2. Көбейтеміз 1,2-ке тең. 1,5 көбейту 1,2 тең. 1,8 болады екен. 1,8 вольт. Яғни бізде U'-ымыз тең 1,8 вольт. Енді U жалпыны тапқан кезде, тізбекте жалғанған кезде қосылады, барлығы. U1 қосу U' қосылған U4. Енді осыларды қосайық. 3,6 қосу 3,9 қосу 1,8. 3,6 қосу 3,9 қосу 1,8. 9,3 шығады екен. Жалпы кернеу 9,3 вольт. Жалпы кернеуді таптық, 9,3 вольт шығады екен. Так, келесі есеп. Қарай. Суретте көрсетілген электр тізбегінің жалпы кедергісін тап дейді. Жалпы кедергісін табу үшін алдымен олар қалай жалғанған, соны анықтап аламыз. Енді балар R1 мен R2 өзара параллель жалғанған. Параллель жалғанған деп, оның R' деп белгілейміз. R3 оған тізбекте жалғанған, R4, R5, R6 өзара параллель жалғанған. Бұны алып аламыз R2'. Яғни R жалпыны табу үшін R'-қа қосамыз, мынаны есептеп аламыз. R3-ті қосамыз R2'ті. Енді біз R' пен R2'ті тауып алайық. 1 бөлінген R' тең, 1 бөлінген R1 қосылған 1 бөлінген R2 тең. 1 бөлінген 6 қосылған 1 бөлінген 12, ортақ бөлімі 12. Мынаған 2-ден берем, сонда 3 болады. Енді R'-тің өзін табу үшін 12-ні 3-ке бөлеміз. Алымын бөліміне, бөлімін алымына ауыстырамыз, сонда 4 болады. Енді R2'ті тауып аламыз. 1 бөлінген R2 тең. Мұны үшеуі параллель жалғанған, сондықтан былай істейміз. 1 бөлінген R4 қосылған 1 бөлінген R5 қосылған 1 бөлінген R6 дей салайық, R6 тең. 1 бөлінген 4 қосу 1 бөлінген 2 қосу 1 бөлінген 4. Ортақ бөлімі 4, мынаған 2-ден берем. Сонда 1 қосу 2 қосу 1. 4 болады. Сонда R'-тің өзі 4-тен 4 болады.
1 болады. 1 10 болады. Енді ер жалпыны табамыз. Так, ер штрихіміз бізде шықты 4 шықты, плюс ер үшіміз 5. Мені формула қойып тұрмыз, ер үшіміз 5, плюс ер 2 штрихіміз 1. Онда 10 шығады екен жауабында. Жалпы кедергісі 10.